Түркиядағы алапат апаттан қаза болған азаматтардың саны 35 мыңнан асты. Үйінділер астында әлі қанша адам жатуы мүмкін? Біздің құтқарушыларымыз қазір онда нақты қандай қызмет атқарып жатыр? 100 жылдықтың орасан зор зілзаласы деген бағалған апаттан қазір барлық ел, бүкіл әлем қандай сабақ алуы тиіс? Бүгін біз Түркиядағы апаттың 13 күн екенін айта кетуіміз керек. Осы себепті эфирімізді Түркиядағы жағдайға арнамақпыз. Соңғы ақпараттармен бөлісеміз. Ассаламу алейкум. Қымбат көрермен, ерікті болсам, сол жаққа көмек жіберсем деген сияқты көп мәселелер көтеріліп жатыр. Әсіресе қазір енді өздеріңіз білесіздер, жұмылған жұдырықтай болып, мынау Қазақстан бойынша қаншама азаматтарымыз көмек атқарып жатыр, ол жақта жіберіп жатқандары бар. Енді көмекті қайда жібереміз, қалай жібереміз деген сияқты сұрақтарыңыз болып жатса, мына төменде көрсетілген телефон нөмірлеріне қоңырау шалыңыздар, WhatsApp желіге хабарлама жібере аласыздар. Студиямызға келген қонақтарымызбен таныстырсам, спикерлеріміз төтенше жағдайлар министрлігі төтенше жағдайларды жою департаментінің бас маманы Нұржан Хамит, PhD доктор әлеуметтанушы Қасқырбек Қалиев, саясаттанушы Қазбек Майгелдинов, эпидемиолог Гүлдана Байғұлова. Бұдан бөлек бізбен қазір Түркияға үш бірдей сол Түркияда жүрген азаматтарымыз, Түркияның журналистері байланысқа шығады. Сонымен Түркияның Сириямен шекаралас қаһраман Мараш қаласында 6 ақпан күні таңғы сағат 4-тер шамасында 7.7 балл магнитудасы, осында 7.7 балға жететін жер сілкінісі тіркелді. Одан кейін түскі 13.24-те Газенте провинциясында магнитудасы 7.6 жер сілкінісі қайталанды. Содан бері жер асты дүмпуі, яғни aftershock деп айтады екен. Сейсмологтардың тілімен aftershock дегеніміз бір жер сілкінісінен кейін қайтып ұрып, қайттан соғатынына толқынды түрде жалғасатын жер сілкінісі aftershock 2724 рет қайталанған екен. Яғни 2724 жер сілкінісі тіркелді деген сөз. Ойлап көріңіздерші енді, бұның залалы қандай, елге деген үрейі қандай, қазіргі сол жақтағы адамдардың, азаматтардың күйзелісін алыста тұрып түсіну өте қиын, басқа бермесін. Табиғи апат салдарынан 35418 адам қайтыс болды, арасында біздің қазақ азаматтары да бар. Қайтыс болған бауырларға, азаматтарға да қайғырып көңіл айтамыз. Түркияның апат және төтенше жағдайлар басқармасының мәліметінше апат болған аймақтарда 9793 құтқару тобы, 240 мыңға жуық құтқарушы, бүкіл әлемнің 72 мемлекетінен келген 240 мыңға жуық құтқарушы жұмыс істеп жатыр, және 12322 төтенше жағдайға арналған техникалар жұмылдырылуда. Қымбатты Нұржан мырза, енді сол біздің батырларымыз деп айтқанымыз дұрыс шығар. Сол жақта өздерінің бастарын тәуекелге тігіп барып жатқан азаматтарымыз, құтқарушыларымыз, оның ішінде дәрігерлер де бар, психологтар да бар. Әрқайсысы енді нар тәуекел деп сол жаққа аттанды, мемлекет тапсырма берді, бармаймыз деп бас тартпай кетті. Қазір көріп жатырмыз ол жақтағы жағдайды. Жаңа айттық қой, 2724 рет жер дүмпуі сезілген. Осы тұрғыдан алған кезде біздің азаматтарымыз қазір қайғыларда жұмыс істеп жатыр. Содан бастасақ. Енді қазіргі уақытта Түркия Республикасына, біздің Қазақстан Республикасының төтенше жағдай министрлігінің құтқарушыларын 100-ден астам адам жіберілді. Олар енді ішіне республикалық жедел құтқару жасағы, Астана қаласының, Ақмола облысы, Қарағанды облысының жедел құтқару жасағының құтқарушылары, оның ішінде кинологиялық есептоптары бар, апаттар медицинасы орталығының дәрігерлері бар. Олар қазіргі уақытта екі елді мекенде жұмыс атқаруда. Ол Газиантеп пен Нұрдағы қаласында. Жалпы Газиантепте, өзің Газиантептің елді мекенінде үш учаске жұмыс атқарылып отыр. Әртүрлі инженерлік техника қолданылып отыр, кинологиялық есептоптар қолданылып отыр. Адамдар құтқарып, қиратылған ғимараттарды ашып, ашылған ғимараттардың астына адамдар құтқарып, шығарып, сыртқа медициналық көмек көрсетіліп отыр оларға да. Күн сайын 35-тен астам адамдар көмекке келіп отыр, көмек сұрауға, медициналық біздің қызметкерлерімізге. Күн сайын сол жақтағы жаңағы Газиантеп қаласы, Нұрдана дедіңіз, Нұрдағы мен екі қалада, екі елді мекенде жұмыс атқарып отыр. Жергілікті тұрғындар келіп медициналық көмек алып жатыр ғой. Иә. Сонда психология көмек көрсетіп отыр біздің дәрігерлеріміз. Әртүрлі жарақат алған адамдарға көмек көрсетіліп отыр. Енді мынау қанша мықты мамандандырылған азаматтар болса да, ол жерде енді апаттан
құтқарып жатқан кездің өзінде, жаңа тастар құлап жатыр, неше түрлі жағдайлар болып жатыр. Біздің төтеншіліктер жарақат алғандар жоқ па? Бұндай жағдайлар болды ма? Ондай ақпарат бар негізі. 13 адам уже бүгінгі күнде пайда болды. Олар әртүрлі жарақат алып отыр. 13 адам біздің Қазақстанның 13 төтенше қызметкері жарақат алған, иә? Әртүрлі ауру, конъюнктивит аурулары пайда болып отыр қазір. Құлаған құрылыстардың қауытқан соң жарақат алып отыр. Барлықтарына көмек көрсетіліп отыр. Иә, әлбетте. Осындай шатырларда, шатырлар тігілген, соның ішінде қонып, соның ішінде өмір сүріп жатыр ғой. Өзінің шар кезде, жалпы жиын жайраланды ол кезде. Өзімен бірге палаткалар алды, соларды қаттырақ. Палаткалары, төсек орындары алды, сол жерге қонып, екі ауысым болып жұмыс істеп отыр олар. Күн сайын, тәулік бойы. Қандай кедергілер бар дейді осы құтқару кезінде? Басында айтты, я одан үйінділерге жету қиын болды деді. Қазір кедергілер қандай екен? Сол кедергілер қалып отыр ғой. Әлі сол ма? Иә. Жалпы қазір ауа райы жөнделді, бірақ тек қана осы қиратылған ғимараттардың құрылыстары, бөлшектері бәрі бөгетіп отыр олар. Қымбатты әріптестер, Түркиямен байланыс орнатылды ма бізде? Бар ма? Мынау Түркияда интернет байланысының қазіргі мына апат болған жерлерде интернет байланысының жарықтың қайта-қайта өшіп қалып жатқан ас су мәселесінің өте өзекті болып жатқанын айтуымыз керек. Сондықтан мінекей апат болған қалалардың бірінде біздің Түркиядағы әріптестеріміздің бір байланысқа шығу керек еді. Қазір сәл-пәл кедергілер бар дейді, барынша орнатуға тырысамыз. Біздің азаматтарымыз енді қандай да бір өздері төтенше жағдайға орнығып қалса сақтандырылған ба? Сақтандырылған бұл. Күн сайын олармен нұсқама өткізіледі, қалай жұмыс істеу керек. Негізі сол жаққа жіберілген құтқарушылар жоға тәжірибелі, біліктілігі жоғары. Олар жыл сайын оқу жаттығу өткізеді Қазақстан біздің өзіміз елімізде. Әртүрлі өзіміздің Қазақстанымызда әртүрлі төтенше жағдайларға қатысады өздері, жұмыс істейді күн сайын. Негізі жалпы айтқанда сонымен тәжірибе жоғалтылады сонда. Ең үлкен мәселе бұл жерде психологиялық мәселе ғой. Ана жердегі адамдардың денесін көргенде, қирандыны көрген кезде қаншама апат, 150 атомдық бомбасы түскендей залал келді деген сияқты ғалымдардың айтып жатқан мысалдары бар. Мінекей ананың бәрін көрген кезде біздің азаматтарымыздың, құтқарушыларымыздың өздері көңілі босап, көздеріне жас алып жатқан көріп отырмыз біз. Біздің психолог мамандарымыз құтқарушылармен жұмыс істеп жатыр ма? Оларға қандай көмек көрсетіліп жатыр? Құтқарушылардың өздеріне айтқандай, сол психологтар жұмыс істеп отыр. Бар негізі бар психологтар. Жалпы айтқан өзіміздің құтқарушылар сол айтқандай күнделікті осындай жұмыстармен атқарылады, жұмыс істейді негізі. Түркияда енді 6 жыл уақытымыз өтті ғой. Сол жақта білім алдық, оқыдық, иә. Әрине, ол жақта оқып өмір сүргеннен кейін бұл бізге де қатты ауыр тиеді екен. Қазіргі кезде біз мынау Түркия түлектері деген ассоциация құрдық. Соның басқару тобында өзім мүшемін. Біз де жай жатпай елшілікке барып өзіміздің жаңа көңілімізді айтқан болатынбыз. Және де көмек жинап жатырмыз. Бірнеше көмектер берілді осыған дейін. Және де Каспи арқылы көмектер беріліп жатыр, Каспи банк арқылы. Енді елшімен кездескенде елшінің айтуынша әлем бойынша көмектер келіп жатыр, бірақ арасында енді халықтың ниеті ғой, қазақтар көмектесіп үйіндегі жаңағы киім кешектерін де алып келіп жатыр екен, бірақ ол жақта киім кешек қазір толықтай жеткілікті. Тек қана мынау 100 мыңға жуық адам қазір ауруханада жатыр екен. Сол ауруханаға былай айтқан кезде дәрі-дәрмектер жетіспейді. Әсіресе мынау системаға салынатын дәрі-дәрмектер жетіспейді. Көптеген препараттар жетіспейді екен. Біз кезінде мынау пандемия болған кезде жетіспеді ғой. Сол сияқты ол жақта өте көп адам ауруханада жатыр, тіпті өліп жатқандары да өте көп екен. Сол мынау көмек берілген кезде список шығарыпты олар, осындай списоктарын. Соның ішінде осы дәрі-дәрмекке көбірек көңіл аударса екен деп жатыр. Енді психологиялық жағына келетін болсақ, таныстарыма хабарлассам көбісі айтады, мынау түрік халқына өте қиын болды. Себебі 2 жыл пандемиядан үйден шыға алмасақ, енді қазір үйге кіре алмайды дейді халық. Бұл өте бір ауыр сөз. Үйге кіруден қорқатын адамдар өте көп дейді. Тіпті баланың жылағаны, үйден бір қорқыныш шығатындығы адамдар, тіпті жаңағы іш киіммен қалған адамдар бар дейді. Ата бала шағасы іште қалып қойып өзі тірі қалған әкелері бар дейді. Ол кісілер кәдімгідей мынау үйге кіруден қорқып стресс алып жатыр дейді да. Енді шыны керек өте көп психологтарға бұлар мұқтаж. Қазіргі таңда әлем көмектессе де бұл кісілердің қайғысы енді мынау айтылып жатыр ғой, 100 жылдың ішіндегі ең ауыр алапат деп.
енді бұның салдары да өте ауыр болатын сияқты осы түрік бауырларымызға. Жалпы мына жерде енді ең біріншіден әрине түркі бауырлас халқының осындай үлкен қайғысына көңіл айтамыз. Одан бөлек енді жаңа жоғарыда айтылған бір екі мәселе бар. Біріншісі әрине бұл мемлекет тарапынан, президент тарапынан ең алғаш болып шешім қабылдаған гуманитарлық көмек екінші толқында беріп жатыр. Бірақ енді мына жаңа жоғарыда спикер айтып кетті, қазақ халқының енді өзінің ниеті де бар. Біз мемлекетте егер 100-150 тонна болса, соған пара-пар гуманитарлық көмекті халықтың өзі де беріп жатыр. Бұның өзі қандай үлкен көмек. Ал енді екінші тағы бір үлкен мәселе, бұл жерде көрдіңіз бе? Қазіргі таңда осындай үлкен алапат, осындай қайғылы оқиғалар нәтижесінде көптеген мемлекеттердің арасындағы алауыздықтың да басылып отырғанын көріп отырмыз. Мысалы, 30 жылдан бері ашылмаған Түркия мен Армения арасындағы шекарада ашылып отыр. Арменияның өзі 100 мың тонна көмек беріп жатыр. Одан бөлек осы соңғы 15-20 жыл Түркия Грециямен де үлкен неде болған, эскалацияда болған. Оның өзін барлығын ұмытып, қазір бар әлем, барша әлем былайша айтқан кезде осы қайғыға ортақтасып көмектесіп жатыр. Ал енді мына психологиялық мәселе әрине біз бұл жерде бір нәрсені түсінуіміз керек. Жаңа төтенше жағдай министрлік тарапынан да айтылып жатыр ғой. Біздің құтқарушылар ол жерде бір жағынан құтқару үшін барса да, екінші жағынан олар өздерін қауіпке төндіріп барып жатыр. Өйткені өзіңіз айтқандай, авторшоктардың қайталанып жатқандығы ол жерде әлі де болса да мына зілзала басыла қоймандығын көрсетіп отыр. Әлі де болса да бұл жерде үлкен бір сондай қауіп бар екенін көрсетіп отыр. Соған қарамастан, міне бүгінгі таңдағы осы жасалып отырған жангершілік әрекеттер бұл әрине біздің енді мына сырт көз болғаннан кейін, ішінде көрмегеннен кейін, бірақ соның өзінде мынандай кадрларды көрген кезде біз әрине түсініп отырмыз, бұл жерде шын мәнінде ерлік жасалынып жатыр. Сондықтан осы тұрғыдан алған кезде әрине біріншіден біз осы біздің жігіттерге үлкен жаңағы денсаулық пен сәттілік тілегім келіп отыр. Бүкіл халық, халық тарапынан оларға ең басты қолдау бұл жаңа психологиялық қолдаудың өзі осында жатыр ғой. Яғни мына біздің мына жақтан отырып көмек бергеннен бері бұл осы біздің қыз жігіттерімізге, оларға да уайымдап та отырмыз. Сондықтан осыны да бір жеткізіп қою керек сияқты, өйткені бұл жерде шын мәнінде қолдау деген өте қажет. Және де енді мына зілзалардың күн 10 күн өтті, басында 5 мың деп басталған, қазір қараңыз 35 мың күн сайын өсіп жатыр. Мұның арты ақыр аяғында бұл экономикалық болсын, басқа да өзінің жаңағы төндіріп тұрған қауіпі бар, бірақ ең басты қауіп бұл денсаулық мәселесі болып тұр да. Бұл жерде Турцияны айтқан кезде, Түркияны айтқан кезде, Сирияны да ұмытпайық. Қазақстан Сирияға да 50 мың тонна гуманитарлық көмек жіберді. Сириядағы Түркиядан бір үлкен проблемасы, ол мемлекет мысалы санкцияда тұр. Біріншіден, бірақ енді қазір гуманитарлық көмекке санкция алынды ғой. АқШ ол санкцияны алды. 50 мың тонна емес, түзеп жіберсеңіз, 50 мың тонна гуманитарлық көмек жіберген жоқпыз ғой. Ақпарат құралдары солай жазылған. Сирияға да Қазақстан жіберді деп. Түркияға 55 мың, Сирияға да Қазақстаннан гуманитарлық көмек жіберілді деген. Енді ашық ақпараттан оққан мәлімет бойынша. Одан кейін екінші бір мәселе, Сирияда мына медицина тарапынан ол жердегі бұған дейінгі зілзара болмай тұрғанның өзінде мына Reuters-тың хабарлауынша 30% ғана жұмыс істеген екен, 30-35%. Қазір зілзаладан кейін тіптен ол жерде нашар. Сондықтан бұл әлемдік, мысалы жаңа пандемияны айтты ғой, Қытайдан басталды да одан кейін шарпып кетті. Бұл жерде қазір Түркиядағы осы ең басты тағы да қауіптердің бірі, енді қаншама әлі де болса да үйінділерінің астында жатқан азаматтары бар. Бұл жердегі ең басты мәселе бұл денсаулыққа байланысты, яғни эпидемияға байланысты мәселе болуы мүмкін. Эпидемия деген кезде бірінші кезекте ЮНИСЕФ, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы тағы да бір сұмдық ақпарат таратып жатыр. Мінекей апат болған аймақтарда Роберт Холден, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілі, соны оқып берсем, біз екінші апат бола ма деп қауіптенеміз дейді. Егер біз құтқару жұмыстарын жеделдетпесек, ол қазіргіден де көп адамға зардабын тигізуі мүмкін. Көп адам далада күн өлтіріп жатыр, таза су жеткізіп беруде қиындықтар болуда, және жанар жағармай байланыс электр энергиясын қамтамасыз етуде кешігіп жатырмыз дейді. Енді эпидемия болады деген бір пессимистік болжамдар айтылып жатыр. Жығылғанға жұдырық дейді, бірақ та осы эпидемияның алдын қалай алу керек біз? Енді қазір барлығымызда психологиялық жағдайы, денсаулық деп соны қатты неғып жатырмыз ғой. Енді қазір қарасақ осындай үлкен зілзаланың әсерінен көптеген үйлер құрап, енді көбінесе санитарлық гигиеналық жағдайлардың болмау, ол мысалы үшін су құбырлары, канализация құбырларының бұзылуы, ол қоршаған ортаны ластайды. Одан басқа тағы да айту керек, стресс
алып жатқан стресстің нәтижесінен. Балалар, тек қана құтқарушылар ғана емес, сол жердегі тұрғындардың, туған туысқандарының жоғалтып стресқа түсіп жатқанның өзі иммунитетті төмен түсіруі мүмкін. Ал енді осы санитарлық гигиеналық жағдайлардың бұзылуы, стресстік жағдайлар, иммунитеттің түсуі барлығы бұлардың белгілі бір эпидемиологиялық екінші жағы не дейді, қорқынышқа да алып келуі мүмкін. Енді ең басты. Гүлдана ханым, біз енді жаңа айтып отырмыз ғой, қаншама адам кетіп жатыр. Жаңа апат болған 10 қаладан кетіп жатыр. Бірақ туысқандар үйінің астында қалған азаматтар әлі сол жерде күзетіп отыр, қашан шығады екен деп аңдып отыр. Біз осы эпидемияны қалай алдын аламыз деген мәселені сізбен талқылаймыз. Қазір бір минуттан кейін, өйткені бізге Хатай қаласынан ең үлкен зардап шеккен Хатай қаласынан осы апат болған әріптесіміз түркиялық журналист Мұстафа Қанқал мырзаны байланысқа қоссақ. Мұстафа мырза, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Мұстафа мырза, біз бағанадан бері талқылап жатырмыз мына күйзеліс мәселесін. Ең үлкен күйзеліс біз Қазақстан халқы Түркиямен бірге бірінші кезекте айтатынымыз. Осы күйзеліс сізге, дағдарыспен қалай күресіп жатсыздар? Түсімен тағы айтыңыз. Күйзеліспен, стресспен қалай күресіп жатсыздар? Осында көмектесіп жатырмыз халықпен, соларға ас, су, соларды таратып жатырмыз. Бәрі жақтан келген көмектер бар Түркияның бәрі жағынан. Халық осы жаққа көмектері жіберді, соларды таратып, соларды емделуін жасап, дәрілерін беріп, осылай стресспен жер жүрміз. Осында сілкінісінен ен қатты орған жер Хатай болды. Қаланың көбі жығылып кетті. Осы жерде көп азаматтар қайтыс болды. Көмектер келіп жатыр. Қазір шатырлар келді. Шатырларды таратушылар камераны көрсете беріңіз. Осында. Осылай шатырлар бар, құрылыс жатыр, көмектер бар. Келді, солар халықпен. Мұстафа мырза, таратылып жатыр. Естіліп тұр ғой, иә? Иә, естіліп тұр. 72 мемлекеттен құтқарушылар барғанын айттық қой, сол құтқарушылардың жеке бастарының қауіпсіздігін қандай шаралар қабылданған? Сосын мына мародерлық әрекеттер тоқтады ма? Тоқтады. Сол ең басында бір кішкене әрекеттер болды, сосын әскер келді, милиция, сосын бірде полистер бар осында. Солар қай, түркше айтсам бола ма? Айта беріңіз, айта беріңіз. Яғни, шоғанда провокатив әйләмлер бұл яғымы кемі дұрымлар кесілді. Çünkü burada güvenliği hem asker hem de polis sağlıyor. Askerlerimiz güvenliği sağladığı için herhangi bir problem yaşanmıyor. Burada güvenlik zafiyeti söz konusu değil. Yani Hatay en sınırda olan bir il. Türkiye'nin şehir arasında en tümün çağında bulunan bir aymak. Osunda Suriye'de yakında. Sodan birinci günlerde kışkını жаман нәрселер болды, қазір сол тыныш. Сәмет әскер келген ғой, соған байланысты. Түсіндіріп берші, қазір аударып берсін, иә? Иә, негізі басты тапқы күндері өте қиын болған деп жатыр. Себебі Сирияға жақын аймақта болғаннан кейін жаңағы мародерлық нелер, оқиғалар кездескен екен. Қазіргі кезде жаңағы күзетшілер мен полиция, әскер барлығы келіп, ол жұмыстарды реттегендігін айтып жатыр. Иә. Негізгі, Мұстафа мырза, негізгі мәселе осы апаттан кейінгі эпидемия болмасын деген тілек қой халықтың. Осының қауіп қаншалықты бар? Қазір эпидемия үшін айтып жатырлар, докторлар бар, солармен де келіс жүрміз. Бірде сол болмасын деп үйлер жығылып жатыр. Негізі ішінен жаназалар алынған кейін жығылады, сол эпидемия болмасын деп. Бәріне жығып, жеріне басқа жерде жаңа бір қала салынады. Түркияда бірде бүкіл мемлекеттерден келген құтқарушылар бар. Солардың да әскер, полис солардың қасында тұрады. Солармен көмектеседі. Аудармасы болса, сол үшін аудармашылар бар.
сол жағынан бір қиындық көрмеділер, бүкіл дүниядан келгендер. Қазақстанның жіберген көмектерді қазір Түркияға келді, Кахрамонмараш деген қалада бір отаулардан бір ауыл, бір аймақ жасалды шатырлардан. Сол жерде біздің Түркияның қазақтары, біздің Түркияның қазақтарына көмектесерек бірге осы шатырларды құрып басталды. Қазір біздің де достарымыз сол жақта. Сол жақта солармен айналып жатыр. Мен достарым. Рахмет байланысқа шыққаныңызға. Мұстафа Мырза, журналист, жаңағы Қатай қаласынан Мұстафа Қанкал бізбен байланыста болды. Сау болыңыз. Ел аман болсын. Сіз де сау болыңыз. Амин, амин. Рахмет сізге. Әрі қарай жалғастырсақ, бізде үзілістің уақыты келген екен. Содан кейін мәселемізді әрі қарай талқылаймыз. Еліміздің бас саяси бағдарламасы тікелей эфирдеміз. Біз бүгін мына Түркиядағы апаттың жағдайын, одан кейінгі хал-ахуал қалай болады деген мәселелерді талқылап отырмыз. Себебі зілзаланың болғанына бүгін тура 10 күн болыпты. Айта кетейік, қаза болған азаматтардың саны 35 мыңнан асты, 100 мың адам жарақат алған, 100 мыңнан астам. Гүлнара ханым? Мынау эпидемиялық жаңағы айтып жатырмыз ғой, қазір қалыптасқан жағдайға санитарлық гигиеналық жаңағы жағдайлардың нашарлауына байланысты жаңа айтылып кеткен су құбырларының, канализациялық құбырлардың барлығының жарылуына байланысты және адамдардың осы мына мәйіттердің көп болу, осылардың барлығы белгілі бір аурулардың тууына алып келуі мүмкін. Енді бұл жағдайдан қалай шығуымызға болады? Біріншісі ол біздің жаңағы құтқарып алынған адамдар және өзіміздің құтқарушыларға бірінші болып белгілі бір жағдайлар жасау. Яғни баспана, жылы төсек, жылы сол арада енді жақсы хабарлар естіп жатырмыз. Қазақстандықтар Қырғызстаннан барып қара үйлер тігіп, мына қалашықтар жаңағы ауылдар ашып, адамдарды жаңағы баспанамен қамтамасыз етіп жатыр. Екінші жағдай оларды ауыз сумен қамтамасыз ету, биотуалеттермен жаңағы жағдай жасау, гигиеналық талаптарды қол жуыну деген жағдайларға арнайы не жасалынса, жағдай жасалынса, ыстық тамақпен қамтамасыз етсе, бұл бір жағы болса. Екінші жағы, мынау жаңа айтып жатырмыз ғой, осы зілзала басталғалы бері 35 мыңнан жоғары адамдар өлді де, жаңағы қайтыс болды деп жатырмыз. Ол жаңағы үйінділердің астында қалып кеткен мәйіттердің енді 10 күн өтті, уже олардың иісі шығуы мүмкін, ол кішкене ыдырауы мүмкін, не болуы мүмкін. Сол жағдайларды жаңағы мен жаңалықтардан естіп жатырмыз. Мұсылмандық енді мемлекет болғандықтан жуымастан деген сияқты сондай көму мәселесі. Яғни оларға арнайы. Тағы да бір байланысымыз бар. Гүлнара ханым, сіз сөйлеп жатқан кезде кешірім сұрайм, қайта айтамын, әріптестеріміз ол жақта да асығып жатыр. Иә, өйткені білесіздер ғой, жаңағы интернет ұстамай қалып отыр. Психолог маман Қахраман Мараш қаласынан қосылу керек, бірақ қазір басқа қалада тұр екен. Ләззат Мырзашқызы бізбен байланыста. Ләззат ханым, қайырлы күн. Иә, саламатсыздар ма? Амансыздар ма? Шығарсаңыздар эфирге. Амансыз ба? Біз сізді амансыздар. Дауыс естіліп тұр ма? Дауысыңыз жақсы естіліп тұр. Камераны түзіп ұстаңызшы, көлденеңінен. Көлденеңінен ұстасаңыз. Көлденеңінен. Осылай ма, дұрыс? Тігінен ұстаңыз. Иә. Қазір қай қаладасыз сіз? Қазір Кайсери қаласындамыз. Қахрамонмарашын 250 км жерде. Түнде келдік, қазір қайтып сойға кетеміз Қахрамонмарашқа. Осы эфирді күтіп тұрмыз. Жүгіміз бар, тиелген. Бағана бір көлік жібердік, қазір тағы да бір көлік жібереміз. Сонда арнайы балаларға психологиялық шатыр құрылды кеше, соған ешқандай жаңағы орынды, дәптер, қалам жасайтын, жұмыс жасайтын ешқандай нәрсе жоқ. Ояқта дүкендердің бәрі қираған. Соны арнайы кассирге келіп, осы жақтан заттарды түгендеп, қайтадан сол жаққа жолға шығайын деп жатырмыз. Бізден апат болған қалалардағы жағдай қалай? Соны айтыңызшы бізге. Жағдай өте нашар. Нашар, ешбір дүкен жұмыс жасамайды, содан да білуге болады. Ешбір адам қажет нәрсесін алмайды. Тек үкіметтің берген кеше біз шатыр қаласын бәрі шатыр қала дейді, соны араладық. Әйелдермен, балалармен психологиялық жұмыс жасайын деп, сонда адамдар керек нәрсесін алмайды. Қалай, қандай киімі бар, сонда киіммен сілкініс кезінде далаға шыққан, не қолда ақша жоқ, не киім жоқ, тек мемлекет қандай тамақ әкеп береді, соны ішіп отыр. Өте суық шатырда қонып, жылынып, солай өмір сүріп жатыр. Енді балаларға өте қиын болғаннан кейін біз балалардың жағдайы үшін қазір жүгіріп жүрміз. Осы Қазақстаннан 2
ақша жиналды өзімнің оқырмандарымнан соны қазір біз балалар үшін деп жүгіріп жатырмыз. Біз бағанадан бері айтып жатырмыз, мынау әлеуметтік желіде неше түрлі фейк ақпараттар тарап жатыр. Гуманитарлық көмек жеткілікті, ешқандай көмек жібермеңдер деген сияқты. Сіз айтыңызшы, тағы қандай фейктер бар және шынымен де гуманитарлық көмек жеткілікті ме? Мен өзім сол екі күн сол жақта болған кезде, сол жақта өзім ерікті дейді, гөнілі дейді, Қызылайда, жан жақтан, Стамбулдан, Түркиян, басқа қалаларынан келген бірге болдық. Мысалы, қаншама киімдер бар, ол адам жеткіліксіз, ол киімді жеткізетін. Мысалы, қанша әйел шатырларға бардық, үйлерге бардық, әйелдер қазақша нәски, аяқтарында байпақтары жоқ қой, курткалары жоқ. Кәдімгі енді жер сілкінісі кезінде бізде де Кайсериде болды. Өзіміз де солай неміз бар, солай шықтық қой, балаларды аман алып қалайық деп. Сол сияқты олар да далаға шыққан сол күйі, не киімі жоқ, не дүниесі, не заты жоқ. Ол адамдардың ойлаңызшы, қаншама адам, ол деген 1000 емес, 2000 емес, көп қой. Ол адам жетпей жатыр, ол заттарды, мысалы Қазақстаннан, басқа Еуропадан келген заттарды сорттап, жасына қарай, жаңа размеріне қарай еркек, әйел деп бөліп беретін адам саны жеткіліксіз. Мысалы, Қызылайда кеше жастардың өзі 8 күн душ алмаған, душқа түскен жоқ біз дейді. 8 күн бойы мәйіт тасып, өздерін психикасында кішкені ауыр ғой енді мәйіт көрген, иісі кетпейді қолымыздан, мұрнымыздан дейді. Солармен жұмыс жасадық біз кеше, сол мәйіт тасқан жастармен, өзінің түрік азаматтармен Қызылайдағы. Яғни оңай жағдай емес бұл деген, өте ауыр. Жоқ, мына жерде біздің эпидемиолог маманымыз тұр. Ең бірінші кезекте ыстық су, ыстық тамақ, жуынатын су барлығы қамтылуы керек деп айтылып жатыр мына жерде. Сол тұрғыдан алған кезде ыстық тамақ жеткілікті ме? Су бар ма? Ыстық тамақ жеткілікті, ыстық су деген нәрсе жоқ. Судың өзі біз барғаннан кейін 7-ші күні келді судың өзі. Оның үстіне ол су таза болып ақпай жатыр. Енді гигиеналық жағдайды айтпай ақ қояйын. Біз Қызылайдың өзінде гигиеналық жағдай мәз емес. Бірақ барынша енді жан жақтан келген жастар киімдерді жаңағы әрқайсының өзінің қызметі бар, сол қызметті дұрыс атқаруға тырысып жатыр. Бірақ естеріңізде болсын, бұл зілзалада жаңа еріктілердің өзі де зілзаланы сол жақта күніге көріп жатыр. Кәдімгі кеменің үстінде, қайықтың үстінде отырған сияқтысың, жер деген толқып тұрады. Бір түнде таңға дейін 155 рет қозғалды, 4-те 7, 4-те 9 балмен есептеңіз, ұйықтаған жоқпыз. Сонда сен бір судың үстінде отырған сияқтысың ғой, жердің кәдімгі жердің тегіс емес, бір қозғалып тұрған бір нәрсенің үстінде отырған сияқтысың. Олардың өзіне психологиялық көмек керек та, сондай адамдар қазір жүгіріп барын салып адамдарға көмектесуге әрекет етіп жатыр. Құтқарушыларға сұрақ қойып, құтқарушылар жеке қорғаныс заттарымен қамтамасыз етілген бе? Маска, перчатка, болмаса арнайы киімдер, ондайға жағдай жасалынған ба? Может быть, осы жағдайды қарастыру керек шығар. Иә, айта беріңіз. Қызылай арнайы өзінің күртешесі, гөнілі деген ерікті жүріппен келген адам деген аты жөні жазылып тұрады, киімдер береді, бірақ ешқандай маска, перчатка болғанда суық болғаннан кейін жаңағы рабочий қолғап болады ғой, сондай қолғап киіп жүр, күн өте суық, аяз. А былай арнайы санитар перчатканы көрген жоқпын. Жастар енді жан жақтан келген, кәдімгідей олар біраз қиналып, біразын кеше самолетпен Стамбулға қайтарды, 8 күн жүрген. Ләззат ханым, байланысқа шыққаныңызға үлкен рахмет айтамыз. Бірінші кезекте сол жақта жүріп, бүкіл қазақтардың, жергілікті азаматтардың басын біріктіріп, балаларға керекті ең алғаш жаңағы азық-түлік болсын, су болсын, басқа да гигиеналық құралдар бар ғой, жабдықтар, соның бәрін қамтып жатыр, көмектесуге тырысып жатыр. Мың рахмет өздеріңізге, рахмет байланысқа шыққаныңызға. Бізбен байланыста болған психолог Ләззат Мырзашқызы, Түркиядан мінекей екінші байланыс орнатып жатырмыз. Енді бұл жерден жаңағы естіп жатсыздар ғой, қорғаныс нелері енді 10 күн өткен мәйіттердің өзі жаңағы ыдырап жатыр. Сондықтан да жаңағы біз бірінші өзіміздің қорғаушы барып жұмыс істеген жаңағы көмектесіп жатқан адамдарымызды қорғауымыз керек. Себебі олардың арасында жаңағы ауру туып кетуі мүмкін. Сондықтан жаңағы көмек ретінде жаңағы бір списке енгізу керек шығар. Арнайы киімдердің болуы, жаңағы респираторлар. Себебі ол иіс деген не маска деген ол жерде уже жаңағы не қылмайды. Арнайы респираторлардың болуы, арнайы перчаткалардың, ол жаңағы медицинский перчатка емес, уже оған қалың хозяйственный
перчатка керек шығар. Және оны сіздер білесіздер, жаңағы трубтың иісі бар, ол разлагация етеді. Оның үстіне одан басқа қанмен берілетін аурулар бар. Басқа біз білмейміз ғой, қандай адам қайтыс болған, ол жаңағы белгілі бір эпидемиялық, белгілі бір қауіпке алып баруы мүмкін. Сондықтан да біз тек қана халықты емес, өзіміздің құтқарушыларымызды да ойластырып, сол көмек ретінде оны қосымша сол не заттарды жіберуіміз керек сияқты. Нұржан мырза жаңа айтты ғой, екінші топ барған, ол осы қауіпсіздік құралдарының бәрімен қамтылған және де жеткізілген. Дезинфекциялық заттарды ұмытпауларыңызды өтінем. Жалпы айтқан шығар кезде біздің құтқарушылар өзімен бірге сығым аппараттар алған, ауа сығым аппарат баллондарын алған. Соған келген бетте олар айтты, ауаның бәрін шығарып тастау керек. Жалпы сол жер сілкінісі, зілзала өзі қауіп етеді, қатері бар екен баллондарға. Сол үшін ауаның бәрін шығарып тастаған. Негізі өздерінің Түркияның құтқарушыларына өзінің аппараттары болу керек ауа толтыру. Сол үшін біздікіне барлық аппарат баллондар мен ауаның бәрін шығарып тастаған. Жоқ, өздерінде болу керек деп айтып отырсыз ғой, бәріне болу керек, бірақ жеткілікті ма, бар ма екен? Ол туралы ақпарат менде жоқ бізге қазір. Түркияның жаңадан бері айтып отқан себебіміз мына гуманитарлық көмек деп айттық қой. Түркияның ГЗТ редакциясы жариялаған мына видеоны шығарыңыздаршы бізге. Бар ма? Ancak yardımların bazısı ihtiyaç fazlası oluyor ve o durumda da eşyalar bu şekilde sokaklara saçılıyor. Antakya'nın neredeyse her sokağında bu görüntülerle karşılaştık. Çünkü şehrin yarısı tahliye edildi, kalanlara ise yardım dernekleri koordineli bir şekilde destek veriyor. Yine merkezde çadırların olduğu... Daha son kozunuzları eskilemeyin. Түсіндіңіз ба? Не айтып жатыр мына жерде? Бұл жерде мынау киімдердің өте артығымен болғанын айтып жатыр. Әсіресе Антакия қаласында артығымен қалған киімдер шашылып жатыр дейді көшеде. Иә, бұны біздің жаңағы айтып өткенде елшілікте, Түркияның елшісі де айтқан болатын. Осы киім кешекті өте көп жіберіп тастаған және де үйіндегі өзінің киіп жүрген киімін де жіберіп жатқан кісілер бар екен. Сол үшін кейбір нелерде енді ол да бір қамқорлықтың түрі. Негізі тарататын адам жоқ дейді. Иә, бұл азаматтың айтып отырған себебі кім таратады оны? Бір адамға бір бірден киім таратып жүрмейді ғой. Бұны сорттау керек. Осы ақпараттың жаңағы фейк ақпараттың шыққан себебі де мінекей киім жекелеген адамдар көптеген киім жібереді, нан береді, ас, иә, тамақ жібереді деген сияқты. Бірақ сол енді алып келген мекемелер, алып келген мекемелер бір бірден таратып жүрмейді. Көшенің бойына қоя салады мінекей. Қоя салғаннан кейін біреу еріккен біреу дейміз ба, әйтеуір бір видео түсіреді де, міне мынау біздің алып келген көмектерінде мінекей шаш жіберіп жатыр деген сияқты бір өте ақылға қонымсыз ақпарат таратады. Содан кейін біздің әлеуметтік желілерде мынау не қалай болған деген сияқты сенімсіздік пайда болады. Бірақ та бұл бірден айтайық, бұл шашылып жатқан киім кешек емес, бұл керекті киім кешек, азаматтарға өзіне қажетісін келіп алып кетсін деп жолдың бойына қойып қойған. Қазір күн бұл жақта суық, дегенмен күн ашық. Одан бөлек ең қажетті заттарды сіздер жекелей емес қорларға аударыңыздар деген мәлімдеме айтылып отыр ол жерде. Ең қажетті заттар, өйткені жекелеген азаматтардың немесе ұйымдардың жіберіп жатқан көмегі діттеген жерлеріне жетпей жатыр. Бірақ ең қажетті заттар деген сөзге мән берейікші. Ең қажетті заттар осындай кезде не ол? Сіздің төтенше жағдай маманы ретінде ең қажетті заттар қандай заттар ол? Осындай оқиғалардан кейінге. Дәрілер керек, оның ішінде азық түліктер керек, су керек. Көбінесе осындай жағдайларда тек дәрілер керек. Азық түліктер керек. Сонымен қатар жылу киімдер, жалпы сол жақта қазір су болады тұрғы. Өзіңіз көріп тұрсыз, мына жерде сулар бар, киімдер бар, төсек орындары керек жатады. Сонымен қатар шатырлар керек, ана құрылатындар, қолмен болатындар. Гигиеналық заттар балалардың, памперстері балаларға. Балалардың киімі де өте азшылық етіп жатыр дейді. Барынша дәрі дәрмек жіберу керек деп айтып жатырмыз ғой. Мына жерде қымбатты спикерлер, мен сіздерге оқып берсем, өйткені бұл өте үлкен ұзақ мәтін. Біздің жасап жатқан, барынша көрсетіп жатқан қолдауымыз, көмегіміз. Бірінші кезекте Сирияға аттанған гуманитарлық көмектің рейсі, борты бүгін Қазақстанға қайтып келді. 55 тонна гуманитарлық көмек көрсеткенбіз. Одан бөлек мемлекет басшысы қосымша тағы да 55 тонна киім кешек, Түркияға 55 тонна киім кешек, қысқы шатырлар, металл кереуеттер, төсек орын жабдықтары және басқа да күнделікті қолданысқа қажетті заттарды жіберу тапсырды. Одан бөлек Қазақстан халқы, осы еліміз аман болсын, кез келген жағдайда бірге кететін, ұйыса кететін көмек шотында осы уақытқа дейін, Қазақстанда ашылған көмек шотында осы уақытқа дейін жиналған қаржының көлемі өте ауқымды 2,849,836 доллар. Бұл ақша қайда кетті деп сұрауы мүмкін көрермендеріміз. Бұл ақша
Түркияның апат және төтенше жағдайларды басқару басқармасының ресми шотына аударылды. Яғни 3 миллионға жуық доллар, халықтан жиналған доллар ресми шотқа аударылды. Бұдан бөлек мемлекеттің өзі 1 миллион ақш долларын төңірегінде көмек көрсеткен. Және де өздеріңіз білесіздер, бірнеше күннен бері жылу жинады халық болып, киіз үй жіберейік түрік халықтарына, жаңағы тоңып қалмасын, ең жылы не ол жерде, киіз үй. Жүзден астам бір ғана елдің, екі-үш күнде кәсіпкерлеріміз бар, белсенділер бар, журналистер бар, басқалар бар. Жүзден астам бұл жерде 200-ге жуық деп айтқанымыз жөн болатын шығар. Өйткені алды 30, не апат болмай тұр, 30, одан кейін 50, одан кейін тағы да 50, 80 деген сияқты. Жүзден астам 200-ге жуық дегеніміз, 200-ге жуық киіз үй жіберілді. Ол 200-ге жуық киіз үйге елдер тағы бір кәсіпкер барлығына генератор орнатып берді. Керек десеңіздер, бәріне түгелмен әрқайсында ішінде генератор болсын деп ондаттандырды. Не? Кеше Тараз қаласы бойынша жер сілкінісінен зардап шеккендер үшін арнайы 21 жүк көлігі жасақталып, бауырлас мемлекет Түркия еліне гуманитарлық көмек жөнелтілді. Сондай-ақ Ақтөбе, Алматы, Талдықорған жастарда гуманитарлық көмек жинады. Ақмола, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Павлодар, солтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстанда, Ұлытау облыстарында тонналап көмек жіберіліп жатыр, қаржылай қолдау білдіріп жатыр. Қазақстандағы волонтерлер желісінің жастары 90 миллион теңге қаржы жинап беріпті. Мінекей үлкен, орасан зор көмек. Және де мынау аудандарымызда, Талғар ауданы, Еңбекші Қазақ аудандарында, Мерке ауданында өздеріңіз білесіздер, Кеңес одағының кезінде жер аударылған түрік ағайындарымыз бар, түрік азаматтары, месхет түріктер дейді оларды. Оларда да мысалға тонналап, камаздап иә, үлкен жүк көліктеріне көмек жіберіп жатыр. Иә. Бүгін бізде жаңағы Түркия түлектерінің атынан жиналған ақшаға 300-ге жуық жылытатын аппараттар сатып алынды, елшілікке табысталды. Бұйырса, ол да кететін болады. Енді оның бәрін түгендеп жатқанымыз себебі осы ағайынның бірлігін, ел азаматтарының жұмыла алатынын кез келген жағдайда көрсету. Және де осы айтылмаса, ертең тағы да өзіміздің азаматтығымызға сын ғой эфирде. Негізінен гуманитарлық көмек көрсетудің жолдары қандай? Кімге хабарласу керек осындай кезде біздің азаматтарымыз? Қалай жібереміз, қайтып жібереміз дегенді? Әлеуметтік желілерді жаңа өзіңіз айтсыз, қазір мысалы әрбір облыста, әсіресе мына облыс орталықтарында арнайы желілермен арнайы кішігірім штабтар құрылып отырғанын көріп отырмыз. Телефондарын қойып қояды, сол жерге тікелей хабарласады. Бірақ бұл жерде екінші мәселе ұмытпау керек. Өкінішке орай бізде осындай ауыр жағдайды пайдаланып, фейк ақпарат одан бөлек халықты алдау, арбау мәселелері де болып жатыр да. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде мысалы мына ресми ақпарат деп айтып жатсыз, ресми шот деп айтып жатсыз. Осы тұрғыдан екі ортаны байланыстырушы бір ресми орталықтарда құрған дұрыс сияқты. Ресми орталықтар бар, Түркия елшілігіне, Түркия консулдығына хабарласу керек. Оның барлығын тарату сосын мәселесі. Мысалы сұрақтар қойған кезде кейбір еріктілер өздері облыстарда, аудандарда жинап жатыр да, әрине олар шынайы жинап жатқан адамдар, бірақ ол жерде басқа адамдар келіп мысалы іздеген кезде олар алаяқтарға ұрынып қалу мәселесі бар да. Сондықтан ақпаратты кеңірек тарату керек, өйткені азаматтар көмектесемін деп тұрып, бірақ ұрынып қалып жатса, ол да үлкен бір ертеңгі күні бізге де сын түседі. Аузы күйеді дейсіз ғой. Қымбатты әріптестер, спикерлер, бізде үзілістің уақыты келген екен. Қазір осы үзілістен кейін Түркиядағы біздің ұлттық арна іссапарға жіберген әріптесіміз Нұрбек Бекбау байланысқа шығады. Содан кейін жалғастырамыз. Қазақстанның басты саяси бағдарламасы Ашық алаң. Тікелей эфирдеміз. Мінекей Түркиядағы апаттың басталғанына 10 күн болды. Бағанадан бері айтып отырмыз, 2000-нан астам зілзала тіркелген, бірінен соң бірі жалғасып отырған. Жаңа ғана біздің психолог маман Түркияда жүрген Ләззат ханымның айтқан, естісіңіздер, бір қайықтың үстінде отырған сияқтымыз, теңіз толқып жатқан сияқты деген секілді. Жердің шайқалғанын енді қорқыныштың осының барлығы енді біздің эфирімізде барынша жеткізуге тырысып жатырмыз. Өйткені біздің азаматтарымыз немқұрайлы қарамай, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, әдеттегідей өзінің асылдығын көрсетіп жатыр. Қазір біздің ұлттық арна іссапармен аттандырған әріптесіміз Нұрбек Бекбау бізбен байланыста. Нұрбек, ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам, естіліп тұр ма? Естіліп тұр, естіліп тұр, жақсы естіліп тұр. Ал сол жақтағы жағдайды айтып беріңіз. Қай қаладасыз? Жағдай қаша былай. Біздер дәл қазір қаһарман Мараш қаласындамыз. Өзі 10 облысында сілкінгенін айтып жатыр ғой. Ең қатты тигендері Хатай, Мараш, сосын мынау Нұрдақ дейді, Нұртау дейді, сосын мынау Газиантеп, сол қалалардың айналасында жүрміз. Жағдай өте күрделі расымен. Халық шошынып отыр, қорқып отыр. Неге? Өзі
білмеймін, мамандар айтатын шығар, жер сілкінгеннен кейін бір артынан жұт жеті ағайынды деген секілді қайта-қайта болатын бір дүниелер болады екен, түсініксіз. Ең бірінші күн суытып кетті, мына жақта қар жатыр. Байқасаңыздар, мынау тау, тауда қар түсіп қойған, түнде минус 20 градус кем барады. Одан қалды, жер плитасы қозғалып кеткеннен кейін қайта қалпына келу процесі жүре ме білмеймін, анда-санда тербеп тұрады. Оны түнде ұйықтап жатқанда анық сезесің, қатты емес, жай ғана тербейді. Оның өзі жүрегі шайлығып қалған ағайындарға, жұртқа өте ауыр тиіп жатыр. Нұрбек, мен сіз дұрыс түсіндім бе, әлі жер сілкініп жатыр ма, қалай ол сонда? Тербеліп тұра ма? Аздап тербеліп тұрады ғой деймін соған қарағанда. Менің өзімнің басымнан кешкенім сол болды. Таулы аймақта тұрып жатырмыз, жаңа көрсеттім. Халыққа байланысты, халықтың жалпы бір ашыну немесе бір жазғыру деген нәрсе жоқ. Көнген көпшілігі ауыр көрініс қалалар, мынау әсіресе Хатай мен Қахарман Марашпен кетіп бара жатқан кезде қала жоқ, кәдімгідей үгітіліп түсіп қалған, 65% ғимараты қирап қалған деген сияқты. Оны өз көзіммен де көрдім. Кірпіштері кәдімгі шұрық түсіп кірпіштер бар ғой. Және біздің анау арматуралар білеудей болатын болса, бұл жақта сым темір сияқты қысқа-қысқа, соның да әсері бар ма деп ойлаймын да, үгітіліп түсіп қалғанына. Кірпіштері қалың болған кезде едендер бір-біріне жабысып қалмас еді. Жақсы. Мына жақта көп үйлер солай едендер бір-біріне жабысып қалған, көп шығынның болуы да содан сияқты. Нұрбек, ық жерге тұрыңызшы, жел соғып тұр, бізге естілмей қалып жатыр даусыңыз, ыққа тұрсаңыз. Екінші сұрақ мынадай, мынау жаңа айтып жатыр, бізде Мұстафа Қалқан есімді әріптесіміз түркиялық байланысқа қосылды. Ол айтады, Түркияның ана апат болған аймағы нақты Қатай қаласы түгелмен басқа жерге көшіріледі, және де басынан бастап қайттан басқа қала салынады деген сияқты. Негізгенде Түркияның әрі қарайғы стратегиясы қандай болмақ? Сол жақтарды, қалаларды, мынау сіз тұрған Қахраман Манас қаласы эвакуацияланып жатыр ма? Одан бөлек 10 қаланың астан кестен шықты ғой. Жердің асты үстіне ауысып түсті. Олардың күйі не болады әрі қарайғы? Негіз әрі қарай бағдарлама қандай мемлекеттік? Менің қолымдағы дерек бойынша түрік билігі жылдамдатып үйлерді бірінші сүріп бастау процесі басталып кетті. Мысалға Нұртаудағы бүкіл 90% ғимарат қирап қалған, оның бәрін қазір сүру процесі жүріп жатыр. Адамада құтқару жұмыстары тоқтады, ол жақта да кейбір райондарды сүріп жатыр деген сияқты қопартып. 7-8 айда қайта тұрғызамыз деп жатыр. Шамамен 50 мыңға дейінгі ғимарат құлаған. Тура сол шамадағы үйлер көтереміз деп үкіметі бел шешіп отыр. Пәленбай мың палатка алып тастаған. Және біздің киіз үйлерге де бүгін түнде алғашқы нелер қоныстана бастайды, зілзаладан зардап шеккендер. Және мың киіз үй сұрап отыр. Басқа жақтардан, Катардан 10 мың контейнер келіп жатыр деген сияқты. Кейбіреулерін басқа өңірлерге уақытша эвакуациялай тұрады. Негізінен көптеген қаланың сыртындағы палаткаларда ұстап жатыр. Нұрбек, рахмет, байланысқа шыққаныңызға алғыс айтамыз. Бізбен байланыста болған біздің ұлттық арнаның іссапарда жүрген тілшісі Нұрбек Бекбау. Аман бол, Нұрбек. Зілзаланың Түркияға алып келген залалы, экономикалық залалы, енді адами шығын әлбетте оны еш нәрсемен өлшенбейді ол. Адами шығын ол ақша емес, ол инфраструктура емес, ол адам. Ал адамның өмірі өлшеусіз, құны жоқ. Экономикалық тұрғыдан алған кезде 80 миллиардқа жуық доллар залал келді деген мәселе айтылып жатыр. Түркия бүкіл әлемнің көмегіне зәру ме қазір? Бұл 80 миллиард дегеніміз Түркияның ішкі экономикасының 10%. Әлде Түркия өз аяғымен тұрып кете ала ма, осы жағдайдан шығып кете ала ма деген сұрақ. Енді бұл жерде қараңыз, біріншіден зілзаланың жаңағы жоғарыда айтылған негізгі саны ол әлі нақты емес. Ол енді қазір Bloomberg-тың негізгі аналитиктары, сарапшылары айтып жатыр, 8-10% арасында деп. Иә, болжам ретінде. Ол бір деп қойыңыз. Екіншіден Түркияның өзінің ішкі алтын қоры бар, одан кейін өзінің жаңағы, мысалы, қазіргі таңда мына жаңа
жоғарыда айтылған мемлекеттермен қарым-қатынасы ашылып жатыр деп отырмыз ғой. Олардан бөлек енді әрине экономикалық тұрғыдан алған кезде ертеңгі күнгі сауда-саттық қарым-қатынасы әлі тоқтаған жоқ. Ол яғни мысалы экспорт болсын, импорт болсын, бұл жағынан қатты залал тепкен жоқ. Басты проблема бұл ішкі жаңа жалпы ішкі өнімнің төмендеуі. Өйткені девальвация қазір Түркияда 60%-ға дейін жетіп отыр, иә. Мына зілзаладан кейінгі мысалы осы жылдың аяғында 7-8 айдың ішінде біз жаңа қала көтереміз деп отыр. Оған кететін шығынды есептеген кезде әрине Турция экономикасының жаңа девальвацияның әсерін де ұмытпау керек. Осының барлығы елдегі экономикалық ахуалды одан әрі күрделендіріп жіберуі мүмкін. Бірақ бұл жердегі ең бастысы Түркия қалайша сыртқы инвесторлармен бұл жерде мәселе деген елдегі саяси тұрақтылық қой. Мысалы 2023 жылы оларда жаз айында, мамыр айында, енді бұрын әу баста 18-ші маусым деді, қазір мамыр айында деп отыр, парламент және президент сайлауы өтеді. Көрдіңіз бе? Бұл өте маңызды. Яғни саяси оқиға бұларда қазір осы болып жатқан оқиғаға байланысты орын алса ма, ауыспай ма деген мәселе тұр. Асқынып тұр бұл мәселеде. Оппозиция қазір мысалы пайдаланып кетіп жатыр осындайларды. Мұның барлығы, яғни бір сөзбен айтқан кезде, саяси тұрақтылық егер сақталып қалмайтын болса, экономикалық дамуға қиындау түседі. Сондықтан осы тұрғыдан бұл екеуі бір біріне байланысты мәселе болып отыр қазіргі күнде. Жаңа 80 миллиард доллар шығын деп жатыр ғой, бұл тек жаңағы үйсіз қалған қысынған ғимараттарға байланысты екен. Одан бөлек қаншама фабрикалар былай айтқан кезде батып жатыр деген де ақпараттар бар. Себебі олар жұмысын тоқтатқан. Мына жақтан мысалы өзіне не алып алған ғимараттар қазір батып жатыр. 200 мыңнан астам адам үйсіз қалған шыны керек. Ол енді бір үйде 4-5 адам тұрады деп есептегеннің өзінде қаншама адам сыртта қалып отыр. Және де тағы бір не, қазір оқулардың, университеттердің барлығы онлайнға өтті. Білім сапасының да төмен деп кететіні туралы ақпараттар таратылып жатыр. Себебі жаңағы ол жақтағы жатақханаларға үйсіз қалған адамдарды орналастыру жүйесі де қолға алынған екен. Мысалы Стамбулда үлкен мұндай жағдайда білім сапасы деген ол 10-ші проблема ғой негізі. Бірақ соны айтып жатқандар да бар. Себебі мынау екінші дүниежүзілік соғыс кезінде 5 жылға жуық не тоқтаған екен ғой білім саласы. Ол кезде онлайн жоқ, тоқтаған. Қазіргі кезде де бұл Түркия үшін өз бір минус болады деп айтып жатыр да, кемшіліктерінде. Бағанадан бері мінекей біздің құтқарушыларымыз, біз иттерді ит дейміз ғой, бірақ қазақ қана жеті қазынаның бірі деп айтқан ғой. Эфирдің соңын осы бір дұрыс көңілгімен, жақсы деп айтпай ақ қойыңызшы, дұрыс көңілгімен аяқтасақ, біздің мінекей төрт аяқты достарымыз қаншама азаматтарды құтқарды, қаншама адамдарға көмегін көрсетті. Төртеуі де аман ба? Қанша ит аттанды бізден? Олардың еңбегі өзінің пайдасы үлкен негізі, жалпы айтқанда. Адамдарды құтқарған кезде, іздеген кезде осындай қиратылған ғимараттарда қарағанда, ормандарда, даладан қарағанда иттер көп көмектеседі. Үлкен көмек көрсетеді негізі иттер. Айта кеткіміз келеді, біздің төтенше жағдайлар министрлігінің құтқарушылары осы оқиға кезінде 7 адамды құтқарған. 80 өкінішке қарай 80 қаза болған азаматты жер астынан алып шықты, үйінділердің астынан. Оның ішінде 88 адамды, оның ішінде 10 бала бар. Құтқарушыларымыздың еңбегі өлшеусіз. Бұндай эфирлерді жүргізу өте ауыр, өйткені күйзелісі бар, қиындығы бар. Қарап отырып жүрегің ауырады. Елімізде амандық болсын, тыныштық болсын дегіміз келеді, қымбатты спикерлер. Қазбек мырза, не айтар едіңіз? Бастысы осы бауырлас түркі мемлекетінің осындай қайғыдан қазір көмектескенімен де ішкі жаңағы қаншама бір адамның өмірі ол тұнып тұрған тағдыр ғой, қаншама жанұялар опат болып жатыр. Сондықтан осы күйзелістен тезірек шықсын, осы күйзеліске біздің де көмегіміз барша, әлемнің көмегі осы күйзелістен шығудың уақытын азайтсын тезірек. Одан кейін Түркия аяққа тұрып кетуге тілектеспіз әрине. Түрік бауырларымыз да енді әрине сабыр берсін. Бұл үлкен алапаттан аман сау құтқарылып, енді халқына саяси оқиғалар келе жатыр, содан аман есен өтуін тілейміз әрине. Қиын жағдай, ешкімнің басына бермесін мұндай жағдайды. Гүлдан ханым. Мен осы түрік халықтарына бірінші сабырлық тілеймін, және мықты денсаулық. Денсаулық болса, бәрі де жақсы болады. Түрік мемлекеті дүниежүзінде гуманитарлық көмек көрсетуде бойынша Америка құрама штаттарынан кейін екінші орын алады. Ал жан басына шаққан кезде Түрік мемлекеті
бірінші орында көмек көрсетуден. Соқтан әлемге көмегін аямайтын мемлекеттен біз де көмегімізді аямауымыз керек. Оның үстіне пандемия кезінде ең бірінші болып алапат үлкен көмегін көрсеткен тағы да сол Түркия. Эфир тізгінін ұстаған Ерғанат Көпжасар. Көп жасайық. Сау болыңыздар.